Сәлем, достар! Сіздермен бірге біз, көңілді жандар. Мен Керімжанмын. Ал мен Асылжан. Бүгін біз суретін салуда туралы ойын ойнайын деп жатырмық. Анашым мысалға сыйлықтарды қояды. Рахымжан оларды бағалап тұрады. Кім суретті әдемі салады, сол сыйлықты ұтып алады. Алады. Біз кеттік. Қазір біздің алдымызға анам сыйлықтарды алып келеді. Сол сыйлықтарға қарап суретін саламыз. Опа. Салам. Таймер аласыз ба? Оны салсаңдар, бір, екі, үш, сен. Бір минут, бір минут уақыт беріледі. Бір минутта суретті кім әдемі салады, аха. Бір. Сол бір бір бетке сала беріңдер болмаса үлкен қылып. Бір, екі, үш, басталды. Міндетті түрде пішіні анық болу керек, бетіндегі суреттер салыну керек, жазуы жазылу керек. Жазу жазылмай қалса. Шоколадты аналар қаратып қойшы, Рахымжан. Мхм. Тез тез салыңдар, уақыттарың уже аз ақ қалды. Әбден сыймай жатыр. Е, сәл үлкен қылып сала бермедің ба бір бетке дәу қылып? Қалды уже. Қызыл қайда? Қызылды алайын. Стоп, бітті. Бір ақ минут уақыт берілді. Кәні, көрсетіңдер. Керім, көрсет. Қалай салдың? Кәні, бері жақындат камераға. Мен жарым салып үлгермедім мен. Камераға, Керімжан. Аха, пішіні дұрыс салыныпты, сәл боялмаған сияқты. Асылжан. Менікі оялмады бар. Асылжанда тек қана пішіні бар. Асылжан тек қана ұзын қылып пішінін салыпсың. Керімжан ортасына бір заттар істеп қойыпты. Қалай ойлайсыңдар, кім кім жеңіп тұр? Білмеймін. Рахымжан, кімге бересің? А? Кімге бересің? Керім. Ортасына барып тұр. Үшеуінің ортасына, екеуінің ортасына барып тұр да. Қалай ойлайсың? Кәне, көрсетші, Керімжан. Керімге кішкентай болғанмен, бірақ қандай? Сәл Әдемі. ұқсай ма, ұқсамай ма? Әдемі ұқсайды. Ұқсайды. Ұқсайды ма? Иә. Бұл жолы шоколадты кім алып тұр? Керім. Асыл, қарсы емессің ба? Аха. Ал бірінші турда бізде жеңіске жеткен Керімжан. Екінші турда. Аха, шоколадты берсе Керімжанға. Аха, жанына қойып қой. Бізде Міне, екі үш теңге шеше ғой. Аха. Мам, екі үш теңге бұны жеген мен. Үш. Мхм. Достар, бізде екінші раунд. Біз бастаймыз. Тоқтаңдар, мен айтатын шығармын. Бастаймыз уақытты. Чипсоныйды салу керек. Мына осындай чипсоны әкелді. Ең бастысы, түсін әдемілеп салу керексіңдер. Бетіндегілерін салсаңдар, вообще күшті болады. Бір минут уақыт беріледі. Қазір мен баста дегенде сәл үлкен қылып салыңдар. Бастаймыз. Бояу маңызды, бояндар, аха. Сыймай қалды неге? Келіп отыр. Бояндар, бояндар, түсін шығарыңдар, хотя бы түсін бояндар. Аз ақ қалды. Сыймай қалды мен де. Стоп, бітті, бір минут уақыт бітті. Мен бой. Ал енді, Рахым, барып бағала, ағаларың қасына бар, екі ағаның қасына. Кәні, бірінші Керімжанікін көрсет, қалай болды? Менікі. Неге ілгері шығып отыр? Кәні, Керім, көрсетші жақындатып камераға. Міне. Бояп жатырмын. Чипсыны деп жазғансың ба? Чипсыны деп. Си. О да Чип. Чипсоны. Білмей қой жазып. Чипсоны. Аха. Асыл ағасы, сен көрсете ғой. Асыл, сен көрсетші. Бір екі чипсы бетіне салып қойыпты, бірақ бояп үлгермеді. Кән, Керім, бері қараса, сен де, екеуің де қарап тұрыңдар. Санапсың, кел, мынандай. Не, менікі. Рахым, кімге бересіз? Рахым шешеді, мен ешнәрсе айтпаймын. Кімнікі ұқсап тұр? Мына не? Чипсоны. Асағанікі ұқсап. Асыл ағаң, Асыл ағана бере ғой чипсоны. Келдім, келдім. Мам, не қалып кеткен? Кел, кел. Сен мына шетті, мына шетті салған жоқсың ба? М? Мен квалификация қойғансыз да. Мам, өзім жеміш па? А, иә. Мам, хотя бы ұйықтайтын кезде біраз жеп алайын. Ұтқан жатыр, пожалуйста. Ал, қазір мен бастайды деп айтамын. Мына бетіне салсаңдаршы енді. Сәл үлкен қылып салыңдар, аха. Мам, мен ақшам, не шатня. А, бопты, хорошо. Аха, қазір мен бастайды деймін. Давай, аша ғой, Рахымдай. Нету? О, бастаймыз. Ең бірінші пішінін салып, сосын бояйсыңдар, ертерек қимылдана. Давай, уақытың кетіп жатыр, балам. А, уже салып қойды ма? Иә. Бір минут беріліп жатыр әр затты салғанға. Түсі шығу керек, пішіні шығу керек. Рахым, кім жеңеді деп ойлайсың? Қазір көремін. Сосын бағалайсың ба? Иә. Стоп. Ай. Стоп болды. Рахым, бара ғой ағаларың қасына. Мен до конца боянба, дәп. Кән, екеуің де қаратыңдар. Бері қара камераға. Мына мен салып кел. Сен мына шетін. Камераға кән қаратыңдар. Охо. Мам, жақта салып едім. Енді Аха. аса қаттым. Неге? Кучер ба? Иә. Менікі дәу ғой. Иә. Сен мына шетін кішкентай ма, мына шетін? Бәрібір неғын салдым ғой. Мам, Мен де салдым ғой. мен жақтан. Негізі менің ойымша, Керімжан жеңді. Керімжан ба? Неге дейсің бе? Себебі көлемі үлкен біріншіден. Мам, негізі мынау шықпаған ғой. Просто мынаны зелень салып едім. Мынандай. Көлемі үлкен Керімжанкін. Асылжан, сенің көлемі кішкентай ғана салып қойдың. Мам, еще мына жақта жазбаған ғой, ағам. Білмеймін, судья шешсін. Ортада Рахымжан деген судья бар. Рахымжан не айтады, сол болады. Мен өз ойымды айттым. Победа. Не ғой? Кімге победа бересіз? Керім. Ой, Асыл. Асыл ағаға бересің ба? А, жарайды. Енді ренжімейсіздер. Е, тағы бір раунд бар бізде. Достар, Тағы болмайды рахым, ғой. сен келер. Ал не, тағы не әкеледі деп ойлайсыңдар? Мен ба? Сен ойың. Мен сок деймін. Биос. Сок, биос, биос, сок. Мороженое. Жоқ. Таппадым. Жібермес. Не, не. Кішкентай задың, Аха. а? Шаймен. Аха, аша ғой. Альбин. Вай. Е, мынаны. Не ғой, жүк. Осыны Ух көргенбіз. ты, осы сағыз пішінін саласыңдар. Ровно. Кім барынша ұқсастырады, сол жеңімпаз болады. Жоқ, айтамын қазір. Бастаймыз. Тунг, тунг, тунг. Уақыт кетіп жатыр, болыңдар. Тунг, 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 тунг. Аз-ақ минут уақыт қалды. Мама, таймерді қаяқтан қосып жатыр, соны түсінбедім мен ше. Ал мынадан, ал Бар телефоннан. ма не? Мама, телефон оригинальный ма не? Мен жаздым. Бұйырын. Аз қалды, аз қалды. Тез бояу 6, керек. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Стоп! Ал, көрсетіңдер, екеуіне бері қаратыңдар. Мен жібердім, рөлдерді салдым. Мына менде. Охо, кәні, жақындатайын. Мына мынауысын салып қойып, шетіне сағыз беріңдер, кәні. Жоқ, жоқ, қаратып тұрыңдар. Міне, чупа чупсынан бүйткен бабло депті. Мына жерде жазылған рөлі. Бабло, білмеймін. Рахымжан, ортаға қайсысына бересіз? Не салдым енді. Екеуіңге де бірдей сияқты, в принципе, екеуінікі бірдей сияқты. Может, бөліп аласыңдар, қалай ойлайсыңдар? Рахым шашында. Рахым, айтсай. Бұл жолда Керім ұтты. Керімжан ұтты ма? Бұл жолда ма? Точно, Керімжан ұнады ма саған? Кәні, Керімжан, бір бір көрсетіңдерші, Асыл. Жоқ, мен Неге Керімжанға бердің, Рахым, сенің ойыңша? Мына жақта дұрыс болмай қалған ғой Асыл ағада. Жоқ. Мен жуско келіп осыныстарын салыпты да шешті. Міне, мен до конца әліп жаздым ғой. Міне, до конца әліп жаздым ғой. Керім. Бір, екі, үш, төрт, бес. Туда шығарсайшы. Мынаны қара, мынаны қара. Керім, мына ішінен кіре саласың, күш салады бар жоқ. Біз. Достар, Керімжаннан екі зат ұтты, мен де екі зат ұттым. Лайк басып, бізге тіркеліп кетіңіздер. Сау болыңыздар.